Жаугерлер, ережен білеміз, ережен бұзбаймыз, олсамыз. Бажайрушки. Дәуренбек Жақаевтың рұқсатын күтеміз. Алғаш мұрал. Бірден лоу-киктен бастап отыр Хасанов. Тағы да лоу-кик. Нұрғиса әзірше жинақы. Өте салқынғанды. Қарсыласына сәл еркіндік беріп отыр. Камиль Карате Брюс Лиге қарсы. Дәл осындай лақаптар бар жігіттер. Аяқтан бастар шығын. Өте жақсы. Көріп қалды бұны. Алғашқы клинч. Камиль Каратенің күресі қандай деңгейде екен. Ғалымжан қазір октагонның торында саусақпен іліп үлгерді. Бұл ережеге қарамаға шәрине. Ал екі спортшының жалпы стилі күреске жақын деуге келмейді. Соңғарамастан қазір күресіп көруді жөн санаған екен Нұрғиса. Алла, бір аяқтан ұстап құлата алады ма? 11 жас айырмашылығы бар. Нұрғисаның жасы не бар? 23. Осы Камалиддин Хасанов 34-те. Тейкдаун бар. Нұрғисаның орындауында. Бірақ гард позициясы бірден. Камалиддин қарсыласын аяқпен қысып алған. Және Нұрғисаның өзі бір қызығы қарсыласын октагонға ысырып апара жатыр. Қазір бұл Камалиддин үшін мүмкіншілік қой әрине аяққа тұрып алу. Құрыш әлсін жасай алады ма? Хасанов. Шындақпен. Жоқ, бұл жерде өзінің бұрышына қарай етері бапар жатырды. Енді түсіндір. Қалымжановтың не ойлаған? Қазір Нұрғисаның мақсаты өз бұрышына жақын болу, жаттықтырушылардың нұсқамаларын дұрыс қабылдай білу, есту білу, және есте алу кешіңіздер. Гардтайна өтігі жақын қалды, бірақ мойынды қысып алды бұл жерде. Хасанов құлқындыру әдісі жүйге асып жатқан жоқ, бірақ біраз теңшіліктер тудыратын болады. Міне, басты шығарып алады ма қазір мына қыспақтан. Нұрғиса, қалай дегенмен ішке соққы жаудыруға мүмкіншілік бар. Дәл осындай мәнерде жалғастыра беретін болады. Иә, басын шығарды. Жаңа қыспақтан, бірақ толықтай әлі өзіне бір ыңғай ұстап алған жоқ соққы жаудырады. Тағы да гард. Гард жабылды және Камалиддин Хасанов әзірше бізге өзінің греплинг өнерін көрсеткен жоқ. Түсініп отырмыз әрине. Бұл Камалиддин үшін ыңғайсыз позиция. Бірақ Нұрғиса үшін де сондай бір күрес басымдылық деуге келмейді. Қарсыласын гард тастауда және соққы жаудыратын болар. Ал Камалиддин біртіндеп көтеріліп келе жатыр. Аяққа тұруға тырысатын болады. Жақсы, иә, барлығы дұрыс, осылай ыңғайлы тұсталып соққы жаудыра беретін болады. 2 минуттай уақыт бар. Қазір егер Нұрғиса дәл осы позицияда қарсыласын раундтың соңына дейін ұстап қалатын болса, онда алғашқы раундты қазақстандық спортшы өзіне жазады. Иә, аяққа тұруға жақын қалды. Камалиддин Хасанов өз дегеніне жетті, бірақ толықтай құтылып деген сөз емес. Қазір Нұрғиса тағы да тейкдаун жасау мүмкін, немесе Хасановтың өзі міне қарымта бір тейкдаун ұйымдастыруға талпынған болатын. Иә, клинчтен айырды қазір Дәуренбек Жақаев. Белсенділік болған жоқ Нұрғисаның тарапынан. Алла, Камалиддиннің шабуылдары тым алыстан. Нұрғисаның барлығын көріп тұр. Өзіне қатты жақындата қояр емес. Хасан. Джеп. Міне, алыстан жасады. Өте жақсы. Міне, қазір енді біртіндеп тәжік спортшының да шабуылдары. Толықтай жүзеге бастады. Тағы да шабуылға ұмтылды. Гильотина соңғы секундтарда гардқа секіріп құлқындырып көреді ме? Хасанов. Дземен соққы алмасу. Және бұл жекпе-жекке Камалиддин Хасанов сары карточкамен шыққанын ұмытпаңыздар. Бұл да тартысты өте ауыр жекпе-жек болған кезде шешуші рөл атқаруы мүмкін. Бір қадам алда келе жатыр деген сөз. Нұрғиса Ғалымжанов тейкдаун болады ма? Жоқ, ондай мүмкіншілікті берген жоқ.
Нұрғиса аяқтан шалып құлатпақшы болған еді. Камил Карате және раундтың аяқталуыда. Дәл қазір, яғни, осылайша алғашқы раунд өз мәресіне жетті. Сәл басымдылық жұлдыздағы спортшының қолында болған сияқты. Депарни на церемонии взвешивания, но около церемонии взвешивания, скажем так, занимается центр октагона. Нұрғиса, Галымжанов. Напомню, что Камиль Карате вышел на этот поединок желтой карточкой за то, что не уложился в лимиты на легчайшей весовой категории. Этот поединок проходит до 56,7 килограмм. Атакует ногами Хасанов. И без особых проблем после мидл-кика переводит в партнера Галымжанов своего оппонента. Да, в борцовском аспекте более готов, нежели его оппонент Камарадин Хасанов. Имеет одинаковый рекорд. Эти два бойца, 1-0 и у Хасанова, и у Галымжанова. Полагается каждый раз на гильотину Камиль в партере. Но не более того, скажем так. Галымжанов же провел тейкдаун и близок к тому, чтобы сесть в маунт. Защищается ногами Камиль. И обкиками сейчас пытается снизу атаковать. И треугольника Камиля, но чуточку. А вот сейчас уже опасно. Кажется, наоборот сделал Камиль Карате свой треугольник. Нет, все правильно. Сможет ли закончить начатое? Камариддин. В любом случае, для фанатов, болельщиков, да, и для бойцов лиги «Октагон» Камардин Хасанов является такой темной лошадкой. Да, есть у него одно выступление, но не более того, скажем так. Пошумел он на конференции «Октагон». В социальных сетях отвечал на вызовы, которые бросали Камилю Карате. Но сейчас этим поединком, двумя раундами, скажем так, показывает, на что он способен. И, возможно, многие мухачи, скажем так, смотря на этот поединок, понимали, что они могли бы, наверное, схлестнуться с Камилем в этом поединке. В следующих его боях, точнее. Удерживает в треугольнике своего оппонента Хасанов. Но не может завершить этот решающий прием. В замке удерживает своего оппонента. Меньше 2 минут до окончания второго раунда тем временем остается. Нет активных действий в партере стороны Галымжанова, к сожалению. Как только я об этом сказал, Нурмик Жакаев поднимает бойцов в стойку. И поединок продолжается уже в центре октагона. Камиле нужно сейчас выигрывать второй и третий раунд, потому что вышел этот поединок он с желтой карточкой. И в случае близких раундов, конечно же, судьи, имея в виду желтую карточку, могут отдать. Попадает справа сейчас Нұрғиса. 45 секунд до окончания второго раунда. Темп поединка, конечно же, значительно снизился. Хотя, на самом деле, это самый легкий вес. Здесь не должно быть проблем с выносливостью. Но, возможно, на фоне адреналина, скажем так, на фоне такого
взволнованности перед началом этого поединка. Бойцы устали быстрее, чем обычно. 10 секунд до окончания второго раунда. Да, поэтому сейчас в стоке, я так понимаю, провести душающий прием Камиль. Тяжелый Сазыкин байкал отыр. Бәлкім, сәл тәжірибесі көбірек болғанда тұқындыру әсін жасап тастармын. Ал Нұрғиса Қалымжанов сауатты қорғанып шықты. Әсіресе оң қолының көмегінің арқасында. Екі раундтың қорытындысы бойынша Нұрғиса Қалымжанов менің ойымша жеңіске жақын. Және жалпы Камарадиннің сары карточкасы бар екенін ұмытпаңыздар. Қазір Камиль каратеден біз көп шабуыл күтеміз. Жеңіске жетуге ұмтылу керек. Және жайған емес, уақытынан бұрын жеңіске жету керек. Нокаут керек бұл жігіт. Жағдай мәз емес шынымен. Қалымжанов жинақы. Қазір тейкдаун жасаудың амалын күтіп жүр. Ал Камарадин болса оң қолмен соққы жасаудың сәтін тосып тұрған сияқты. Қалымжанов ақыры бір ыңғайлы арашық бермей қойды. Қасанов қарсы шабуыл қадам жасаса, Нұрғиса бірден артқа бір-екі қадам жасайды. Арашық бұзып отырады әрдайым. Қазір клинч жасаудың амалын күтетін болады. Қарымта соққы. Не, уақыт өте келе аяқта тұрмай қасыдан да қарсы емес екенін көрсетіп отыр. Қалымжанов бүгін жеңіске жетіп жатсам, сондай бір кішігірім сенсация болды. Бір минут уақыт артта қалды. Камарадин ең алды. Тағы да дәл келген екі соққы дәл осындай мәнерде жалғастыра беру керек. Жаңаға бірнеше екі раунд кешіңіздер. Күресте қинап-қинап, міне қазір жылдамдыққа, сондай бір басымдыққа ие болған сияқты. Нұрғиса. Керемет. Міне тағы да қарымта шабуыл. Дәл осындай шабуылдарды жиі жасау керек. Ал Камарадин түсініп отыр әрине. Уақыттан, тек қана уақыттан бұрын жеңіс керек. Және бір ғана соққы жасаудың амалын күтуде. Көп шабуыл күтеміз бұл жігіттен. Жоқ, тағы да клинч. Нұрғиса тейкдаун жасап көреді ме? 3 минуттай уақыт бар әлі. Раундтың аяқталуына. Октагонның торын ұстауға болмайды. Рефер ескерту берді. Тәжік спортшысы не ойлады екен бұл жерден? Изекиль әдісін жасап көрмекші ме? Қазір аяқты тік тұрып сол әдісі жасай алса. Тейкдаун. Тейкдаун еш қиындықсыз жан. Тіпті тейкдаун дегенде келмейтін шығар. Партерге тартып алды. Ал Камарадин қазір Изекиль дайындап жатқан сияқты оң қолға жерде. Өте қауіпті сәт. Қазір Нұрғиса бұған көңіл бөлмей отыр. Бір қателігі. Басын шығарып алу керек бұл қыспақтан. Қыспақтан. Егер шығарып алмаса, онда қауіпті позицияға тап болуы мүмкін. Бірақ әзірше сондай бір қауіп жоқ. Міне енді біраз соққы жаудыруға да мүмкіншілік пайда болды. Қалымжанов Нұрғиса. Бірақ бұл жігіттің де функционалдық дайындығы сыр берді. Біз бұны түсініп отырмыз әрине. Алғашқы раундтан бастап күресіп біраз шаршап қалды. Қалай дегенмен басымдылық әлі бар. Рефери ескерту берді. Партерде белсенді болу керек жігіттер. Өте жақсы. Әзірше жарық гард позициясында. Қасановтан шабуылдар күтеміз. Әзірше сәрекеттерінен сондай бір жеңіске деген керемет ұмтылыс көріп тұрған жоқпыз. Тұқындыру әдісін тағы жасап көреді ме? Бір минут уақыт қалды. Иә, көрдіңіздер ме? Тағы да үш бұрыш әдісін дайындап отырған сияқты.
позиция. Барлығын дұрыс жасауда және Камарадин қазір бар күш-жігерін қолға алып аяққа тұруға тырысатын болады. Соңғы 40 секундта рефери араласып отыр. Қазір жігіттер аяққа тұрғызуға жөн санаған екен. Қасановтың мүмкіншілігі қазір. Күресудің қажеті жоқ, бір соққы керек. 20 секунд. Ғалымжановтан біз шабуыл күтеміз. Тағы бір екі соққа жасауға тырысатын болатын шығар. Ал Қасановтың шабуылдары қайда? Оу, міне, тағы да. Шабуыл күтеміз, өзі де түсінді. Міне, көрдіңіздер ме? Бірден алған пұл отыр. Уақыт аяқталды. Керемет. Өте эмоционалды жекпе-жек. Қолдауда тәжік спортшылары Камареддинге алғысын білдіріп жатса, ал қазақ спортшының жанкүйері көріп отырғаныңыздай Нұрғиса Ғалымжановты қолдап отыр. Иә, бұл жігіт үшін керемет мүмкіншілік еді және сол мүмкіншілікті толықтай қолдана алды. Небәрі бір жекпе-жегі бар жас Нұрғиса Ғалымжанов. Әлеуметтік желіде біраз танымал шулатып үлгерген Камарадин Қасановты бүгін ұтып кетті. Итак, друзья, внимание! По истечению трехраундового боя единогласным решением судей победу одержал боец из Нұрғиса, он же Брюс.